қарамағындағы қызметкерлердің демалыс ақысының басым бөлігін жұмыс беруші төлейді, ал еңбеккердің өзі 20, әрі кетсе 50% өтейтін болады. Бүгін мәжілісте өткен үкімет сағатында индустрия және жаңа технологиялар ведомствосының басшысы Әсет Исекешев осылай деді. Министрдің айтуынша, Қазақстанның туристік саласын дамыту тұжырымдамасындағы осындай ұсыныстар ішкі туризмді дамытуға сеп болмақ. Себебі отандастарымыз жылына 400 миллион долларды шетелде қалдырады екен. Шарбаны өзі туризм саласын маманы бола тұра шетелде демалғанды жөн санайды. Басты себеп бағасына сапасы сай дейді ол. Буквально 2 года назад мы ездили с друзьями в Нью-Йорк. Осыдан 2 жыл бұрын біз достарымызбен Америкаға саяхаттап бардық. Нью-Йорктен Майамиге дейінгі 4 күндік демалысымыз, тамағымыз, жататын жерімізбен ұшақтың бағасын қоса есептегенде 300 долларға шықты. Мен елімізде туризмді дамытуға үлесімді қосқым келеді. Алайда мамандығым бойынша жұмыс таппағандықтан басқа салада қызмет етемін. Шарбан ұсынды отандастарымыз жылына 400 миллион долларды шетелде қалдырады. Ал елімізде демалайын десе, қонақ үйлердегі шарықтап тұрған баға қалтаны қағады. Оған қоса инфрақұрылым дамымаған, қызмет көрсету сапасының төмендігі, ұшақ билеттерінің қымбаттығы тағы бар. Барабойға барып келген демалушылар, осы біздің қарапайым тұрғындар, 2 күнге 70 мың теңге қаржы кетіп отыр. Сонда олар бір түнге бір бөлмені ғана алып отыр, мысалы пляжы бар, жаңа катамараны бар. Нақты сіздер қандай шара қолданбақшысыздар сапа мен бағаның сәйкестендіру мақсатында? Бағасы нағы бүлкенде бізге жиі қояды. Ол мысалы біреу қонақ үй соғам десе, ол жерді өзі алат сатып алады үлкен бағамен. Содан кейін сол жерге светті, суды бәрі өз несіне неғанда, оның капитальный затраттар өте биік болады. Біз осы программа бойынша свет, коммуникация, жолын бәрін мемлекеттің несіне арқасына, бюджетіне соны салып отырмыз. Қазақстанның туризм арқылы жылына 20 миллиард долларға дейін табыс табуға мүмкіндігі бар. Алайда соңғы 3 жылда елімізден сыртқа ағылғандардың саны 27 миллионнан асып жығылған. Ал келген туристер бұдан 9 миллионға аз. Осындай олқылықтарды жойып, елімізде туризмді дамыту үшін 5 жыл бұрын мемлекеттік бағдарлама қабылданған. Оның шеңберінде 60 миллиард теңге қаражат бөлу ұсынылды. 2010 жылы аталған бағдарлама жойылды. Бірақ одан еш нәтиже шықпады, деді депутат Сейтсұлтан Айымбетов. Ол индустриалды саясат құрамының бірі ретінде үдемелі индустриалды инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасына жеке бөлім болып енгізген болатын. Сондықтан үкіметтен мемлекеттік бағдарлама шеңберінде көзделген бюджет қаражаты қайда және қалай пайдаланғандығын сұрайтын уақыт жетті деп ойлаймыз. Индустрия және жаңа технологиялар министрінің айтуынша, елімізде туризмді дамытудың 3 түрлі жолы бар. Біріншісі пессимистік көзқарас. Яғни туризмнің жалпы ішкі өнімдегі үлесі 1%-ға жетіп, 60 мыңға жуық жұмыс орны ашылады. 2020 жылға қарай жеке сектор инвестициясы 2 миллиард долларға жетеді. Бірақ туризмді осылай дамыту біз үшін тиімсіз. Егер көптеп көңіл бөлетін болсақ, бұдан да жақсы нәтижеге қол жеткізуге болады, деді Әсет Исекешев. Если будут инвестиции в инфраструктуру, значит, и через государственно-частное партнерство, поддержка государства, то мы ожидаем частных инвестиций. Егер мемлекет пен жеке сектор тарапынан туристик инфрақұрылым жасауға инвестиция көптеп тартылатын болса, туризмнің жалпы ішкі өнімдегі үлесі 1,15% құрап, 700 мыңға жуық жұмыс орны ашылмақ. Бұл біз үшін мейлінше шынайы нұсқа. Ал үшіншісі оптимистік көзқарас. Егер ойлағанымыз жүзеге асса, туризмнің жалпы ішкі өнімдегі үлесі 4%-ға дейін жетеді. 300 мыңға жуық жұмыс орындары құрылады, деді министр. Айта кетейік, әлемде ашылған әрбір 11-ші жұмыс орны туризм саласына тиесілі. Назерке Абдрахманқызы, Ержан Қанапияұлы, Астана.